Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 66-шы күн. Алтын жалатылған оюлармен апталған ақ қабырғалар. Бұл ақ сарайға ұқсайтын Түркменстан павильоны. Олар энергия өндірудің негізгі әдістері мен оны тарату ерекшеліктері туралы баяндайтын көптеген технологияның түрін қойған. Мәселен, олар су электр станциясының жанынан газ турбиналарының құрылысы жобасын жүргізіп жатыр. Тағы бір мақтаныштары Гиндигуш су электр станциясы. Ол 100 жыл бұрын іске қосылған. Жергілікті халық оны елдің электр энергетикасы дамуының ғасырлық тарихына куә болған ашық аспан астындағы музей деп есептейді. Қарақұм шөліндегі жайылымды игеру үшін түркмендер гелио кешен салу жобасын әзірлеп жатыр. Ол жерде тұтас жасыл технологияларды, атап айтқанда күн панельдері, биогаз қондырғылары, су тұшытқыштар мен балдыр өсіруге арналған биореактор орнату жоспарланған. Они экологическом плане не нарушает. Ол экологиялық тұрғыдан қоршаған ортаның тепе-теңдігін бұзбайды. Өйткені күн, жел және су энергиясы қолданылады. Түркменстандағы ғылым академиясында ғалымдар бұл технологиялармен бірнеше жылдан бері айналысып жатыр. Баламалы көздердің түрі өте көп. Түркменстанда жылдың 300 күні жайма-шуақ болып тұрады. Бұл халық газ, мақта және ақалтеке жылқыларын мақтан тұтады. Дегенмен бұл мемлекетті Гиннес рекордтары елі деп те атауға болады. 2008 жылы олардың ту тұғыры ең биіктеп танылып кітапқа енді. Ұлттық ту 133 метр биіктікте желбірейді. 2010 жылы кітапқа Оғызхан су бұрқақтары кешені кірді. Ол ең көп су бұрқақ басын біріктірген болатын. Ал 4 жыл бұрын Гиннес елдің астанасы Ашхабадты ақ мәрмәр ғимараттар ең көп шоғырланған қала деп тапты. Биыл бұл ел 5-ші Азия ойындарын қабылдағалы жатыр. Адам өміріне қажетті заттардың құрамында көмірсутек болатынын білетін бедіңіз. Санатына қарамастан олар отында, пластмасса синтезінде, тыңайтқыштар мен бояғыштарда, сондай-ақ фармацевтикалық, косметикалық және жуғыз заттар өндірісінде қолданылады. Сонымен қатар тағам өнімдері мен қоспаларға да араластырылады. Өндірілген табиғи көмірсутектердің құрамы әртүрлі, сондықтан оларды бірден пайдалану мүмкін емес. Оны алдымен өңдеу қажет. Қазіргі таңда мұндай өнеркәсіп экологиялық тұрғыдан әлі де болса қауіпсіз емес. Қазақстандық ғалым көмірсутегін өңдеу барысында қоршаған ортаға зиянсыз болатын инновациялық әдіс ойлап тапты. Ол экспода таныстырылып жатыр. Бұл Владимир Косовтың жобасы. Бұл жоба көмірсутекті бөлу үшін арналған. Көмірсутек екі компонентке бөлінеді. Соңында тазартылған, яғни жеңіл көмірсутек аламыз, ал астыңғы құбырдан тазартылмаған өте ауыр зиянды компоненттер шығады. Ол ауыр компоненттері қайта өңдеуге барады, ал үстінден шыққан жеңіл компоненттері өндірісте қолданылады. Жаңа құрылғы шикізаттағы ауыр қоспалардың 80-90% ажыратып алады. Бұл парник газдар көлемін қысқартуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар құрылғының өнімділігі жоғары, ал өзіндік құны төмен. Аталған технологияны көмірсутектерді терең өңдеумен айналысатын кәсіпорындарға енгізу өте өзекті. Экспода жас шебер Цин Шао Канның қолынан шыққан нағыз Қытай кеспесі ламенді татып көруге болады. Ол жұқа кеспені 10 секундта жасай алады. Қамырдың ингредиенттері қарапайым, ерекшелігі оның иленуінде. Алдымен қамырды бұрай отырып созады, кейін ортасынан бүктеп кеспе формасына келтіреді. Өнім әп-сәтте піседі. Кеспе тарту өнерін аспаз аға буын шеберден үйренген. Қытайдың үй шаруасындағы әйелдер кеспені бұлай дайындай алмайды. Кеспе турайтын құрылғыны пайдаланады, дейді Цин Шао. Айтпақшы, оны аспаз деу қиын. Олай дейтініміз, кеспеден басқа ол ештеңе пісіре алмайды. Қамырды 10 минут шамасында дайындаймыз. Кеспеші оның жаюға дайын болғанын сезеді. Мен Бейжіңде мейрамханада жұмыс істеймін. Кеспе ғана пісіремін. Оның бірнеше түрі бар. Айтпақшы, бізге Қазақстанның ұны өте қатты ұнады. Біздің әрбір провинциямыздың өз ұлттық тағамы бар. Бейжіңде ол қақталған үйрек. Ал менің туған провинциямда қуырылған тауық еті.